Қоғамдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету, түрлі тәртіпсіздіктің алдын алуы, ел тұрғындарының құқықтарын қорғау. Жылдам қимылдайтын арнайы жасақ жауынгерлерінің мойнына жүктелген міндет осы. Қиында күрделі тапсырмаларды орындап, қауіп-қатермен бетпе-бет келетін сайыпқырандар білекті де жүректі болуы шарт. Міне өзіне артылған осындай ауыр жүкті абыроймен арқалап жүрген жандардың бірі арнайы жасақтың аға лейтенанты Нұрсұлтан Темір болады. Ол жақында ғана ойын балаларын қабаған иттерден құтқарып қалған. Зұлқарнай Ермұратұлы толықтырады. Нұрсұлтан Темірболат біліміне білігі сай, физикалық дайындығы мықты жау жүрек жауынгер. Өжеттілігінің арқасында ауладағы ойын балаларына тап берген алабайды жалан қолымен жалтартқан. Әпсетте бойымдағы үрейді жеңіп, төбетті таспен төпелей жөнелдім дейді. Үлкен ит алабай босалып кеткен, жүгіріп бара жатыр да. Кішкентай балаларды қауайын деп жатыр да. Алабай итті өз назарым аударып, балаларды құтқарып, тас алып, таяқ алып, сол итке жіберіп, лақтырып, әтер сол ит қашып, сол болашақ көшесінен түрмен жүгіріп қашып, сол жақта да әйел адам шығады. Мен сол жаққа жүгіріп барам, итті ары қарай қуам да, екі көше қуам, содан кейін бір тупик болады, тупикке апарам да, сол жақта ұстап тұрам, 102-ге звондаймын. Темірдей тәртіппен қатаң талапқа бағынып, халық қауіпсіздігін күзетіп жүрген жас сарбаздың ата-анасы да құқық қорғау саласында еңбек еткен. Бүгінде ол әке жолын жалғап келе жатқандығына өкінбейтінін айтады. Династия ғой бұл. Шыны керек енді көремді азанда жұмысқа кетеді, кешке келеді, форма стройный, тап таза жүреді. Содан кейін мен де соған қызығатын. Тақырып айтады әкем, атам, апам бірге дастарханда жиналғанда, бүкіл бәрі вайны жұмыс жайлы айтады да. Нұрсұлтан бес аспап азамат, белдесуден спорт шеберіне үміткер. Болашақта спорттағы дәрежесін арттыруды мақсат еткен. Әрі елдің тыныштығын күзету жолында абыройлы қызмет етуді өзінің азаматтық борышы санайды. Зұлқарнай Ермұратұлы, Әлихан Сатылған, Жібек жолы.